Ішкі және сыртқы инвестицияларды тарту экономикалық өсудің маңызды факторы. Бұл ретте өндірістің шикізаттық емес секторына инвестиция тарту белсенді жүрді. Барлық негізгі макрокөрсеткіштер бойынша Қызылорда облысында өсім байқалған. Бұл әрине үйлесімді және жүйелі жұмыстың нәтижесі. Дегенмен тоқмейілсуге әлі ерте. Бұл ретте облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев үкімет отырысынан соң экономикалық өсімді қалыптастыру бағытында және бөлінген қаражатты уақытылы әрі мақсатқа сай игеру бойынша қала аудан әкімдері мен басқарма басшыларына бір қатар тапсырмалар жүктеді. Мониторинг жүргізу қажет. Сондықтан кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы аудан Қызылорда қаласының әкімдерімен бірлесіп облыстағы әрбір өнеркәсіп нысаны бойынша егжей-тегжейлі талдау жұмыстарын жүргізіп, нәтижесімен облыстың өнеркәсіп өндірісін, өңдеу өнеркәсібін оң тенденциясын қамтамасыз ету туралы нақты ұсыныстар беріңіздер. Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы Самат Рахметұлы Қызылорда қаласы бойынша жаңа жобаларды қарастыру керек. Мұнан соң аймақ басшысы ауа райының салқындауына байланысты облыс бойынша барлық әлеуметтік нысандарда отын қорының жеткілікті болуын, сондай-ақ жанар жағармай қорын бақылауда ұстауды тапсырды. Шыңғыс Нұрбай, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.